Мектепке билим алууга барган окуучунун сагы эмес, жагысынып кайтты. Уақты жоқ сабақтан, біз ойынға уақыты жоқ, бүкіл сабаққа барады, бүкіл гитараға барады, қолдан тигізбейді бұлар. Білім ордасында жүріп, екінші қабаттан құлаған оқушының жағдайы не болмақ? Ол нәрсеге негізі администрация жауап беру керек. Бала школдың есігінен кірді, уже бала школдағы мұғалімдер дейді. Ұялы телефоныңыздағы 5G деген көрсеткіш интернет жылдамдығының дәл сондай екенін білдіре ме? Таудың басына тұрып, әлі күнге дейін біз бір артта қалған сияқтымыз басқа елдермен қарағанда. Қойға қасқыр шапты дегенді естуші едік, бұл жолы ит шапты. Шығу деген жігіттің еп қойын жоқ пе, тауық қаз дегенді оны бұлай шетінен жеп жатыр. Армысыздар ағайын, хабар арнасының эфирінде бізге хабарласқан бағдарламасы. Бүгін біз аяқ астынан болған жайсыз оқиғадан абдырап қалған ағайынның үнін жеткіземіз. Мектеп дегенде көз алдымызға алаңсыз білім алып жатқан оқушы мен сабақ беріп, үй тапсырмасын сұраған мұғалім елестейді. Ал шын мәнінде орта білім ордаларында да талай тосын оқиға болып жатыр. Балалар төбелесі, буллинг, электронды темекіні жаппай қолдану тағысын тағы кете береді. Бізге Астана қаласының тұрғыны хабарласып, нөмірі 77-ші мектептің 10-шы сыныбында оқитын баласын басқа бала ұрып, жағын сындырғанын айтты. Зар еңіреп, шағым айтқан ананың сөзіне қатысты бізде зерттеу жүргізіп, жауапты орган өкілдерін сөзге тарттық. Бұл Астанадағы нөмірі 77-ші мектеп гимназия. 21-42 күні мұнда оқитын жоғары сынып оқушылары арасында төбелес болып, 10-шы сыныпта оқитын жас жүрек жақсылықтың жағысынды деген ақпарат жетті бізге. Шағым айтқан ата-анасының сөзін ести сала, оқиғаның анық-қанығын білмекке білім басқармасына хабарласып, мектепке жетіп бардық. Осы мектептің дәретханасында болғанда бір удар берген ғой, темекі сұраған, темекі жоқ деген, в общем, боқтасқан бала ғой, енді жаңа бір-бірінің агрессиясы оянып, боқтасқан. Мен балам боқтамады деп айтпаймын. Боқтаса боқтағанда шығар, бірақ менің балам ешкімді ұрып, ешкімге зақым келтірмеген. Содан кейін бүйтіп ұрғанда бір жағы трещина берген, далаға шыққаннан кейін тағы да сабақ біткеннен кейін жаңағы Әсия деген магазиннің қасына апарған, екінші жағынан соққан. Сол кезде мына жағы сынған. Енді мына жағы трещина, мына жағы кәдімгі сынып тұр. Екі түсі жоқ, енді мына жердегі мынаған бәрін операция жасау үшін мына кезде жаңағы неге гной жиналады дейді. Қазір қан жиналып жатыр. Енді ана үш түсті жұлып тастайды да мына жерді тазалайды. Сонда мен балам бес тіссіз қалайын деп тұр, екі сүйегі жарылған. Енді алты ай трубочкамен тамақ ішеді менің балам. Одан кейін бір жыл реабилитацияда қаралатын болады. Одан кейін мына тістер орындарына келгенше 18 жастан бастап қана имплант салынады. Мектепте балалар электронды темекі шегеді ме? Жоқ, балалар электронды темекі біздің көзімізде шекпейді, оның бәрін қадағалаймыз. Вейп болсын жаңағы бір реттік темекіге қатысты ешқандай ештеңе байқаған жоқсыздар бұған дейін, иә? Бұған дейін байқаған жоқпыз. Директор мырза, бұл сөзіңізбен тәрбие ісі жөніндегі орынбасарыңыз келіспейтін сияқты. Веб жайында, веб жаңағы сигарет электронды, ол ұсталып жатыр. Мысалы, мектепте мысалы біз жаңағындай журналдар, біз өзімізді, мен өзімді барып, мысалы кеше бір баланы ұстап алдым. Ата-анасын шақыртып, кәдімгідей ата-анасын шақыртып, міне сіздің балаңыз міне темекі шегеді мындай. Сіздер неге рұқсат бересіздер мында әкелуге? Оларды енді контролировать ету керек қой, бәрін мектепке жүктеп қоюға болмайды ғой. Ауруын жасырған өлет, мұндағы ата-аналар да оқушылар жаппай бір реттік темекіге әуес екенін айтып отыр. Біздер туалетке камера қоя алмаймыз, потому что білесіздер не себептен, иә? Бірақ кезекшілер перемена уақытысында бізде туалеттерді қарап отырады. Кезекші оқушылар да бар бізде, олар да кіріп қарап тұрады. Мысалы, кеше сол төбелес осының ішінде, туалеттің ішінде кішкене басталмақшы болған кезде, міне, Ермек Байзақович ол кезекші болып сол туалеттің ішіне кіріп барлығын қуып жіберген. Менің балама сіздің балаңыз жау жүрек нұсқау беріпті да кісінің баласын ұр депті. Осы бала сөз тасиды, үйтет-бүйтет әңгіме айтады менің артымнан. Сен барда типа 9-ды ұстайсың, сен барда ана балаңды ұр деп. Сосын менің балам айтыпты, мен оны ұрмаймын, неге ұруым керек, неге сен айтқанын істеуім керек. Ол менің жолдасым депті. Сонымен туалетте бір теуіпті сіздің ұлыңыз бірінші. Сосын Ерхан бүйтіп отырағып тұрып ұрайын деп етіпем дейді, ауаға кетіп қалды ұдарын дейді. Сол кезде беттен кеп тағы да бір ұдар дейді дейді. Басым айналып кетті деді. Бетінде шамалы іздер бар. Кішкене бар баланың. Көрдік онда кеше. Сосын сонымен бір кісі жаңағы мұғалім кіріп қалды деді. Онда бізді соттадыңыздар. Ұрған бала.
Diyarbek деген бала ол вейп сигарет екеуінен сұраған. 13 класстың баласы мен баламнан сигарет тіреп кеткен. Мені балам жаңағы сіздің балаңыздан деген сияқты. Бұл кезде бұларда цепочка болып тұр да. Негізі бұл кезде мен балам айтып отыр. Міне, Диярбек через Ерасыл хотел меня на деньги поставить счетчикке қойғысы келген. Негізі Диярбек деген счетчиктің бастығы осы. Е, аузыңа байқап сөйле естің бе? Senin balanın akşasını biz karap kalan çok biz. Diyarbek, ben bilmeyim ama, ben tek kana ajırattım dedi. Ajıratı o. Ajıratkan Diyarbek. Balamın kınalıken körüp durman. Sosunu aydım, bu kızı yazvandı adım tünge deyken, osunday osunday bolıp dur. Yanda. Biz balanın mektepke sabahka deyip jüberdik. Bırak o jaqtan ne bolıp atkanı bilmeyim misin o misal? Osunday jağda bolıp kaptı, yanda balanın tülüge oy. Ne bolıp kaldı deyip edip, osunlar jağısındı dedi. Biz dar-darmegen esini alayık bir narsige kelisimge kerekti deyip aytkanım. Рас. Кеше операция жасамақшы болған, оны мына жерде жағы былай сынған ғой. Мына жері былайынан сынған, мына жерде екісі сынып кеткен. Енді оны операция жасамақшы болған, оны мына жерде баланың ішінде сүйектің ішінде киста бар екен. Соның себебінен кеше жасай алған жоқ, еткен ертең күні заведующий келсін, біз оны жасай алмай жатырмыз деп. Киста дегенде оныса сүйектің ішінде андай ор тесік, үлкен тесік бар екен. Ана темірлерді былай қатыра алмайды екен. Полный темірлер қатыра алмайды, мына сүйек біреу үшін қатыру керек қой. Сонымен кеше сонда проблема болып сөйткеміз. Енді бүгін деп заведующийға қайтадан көрсетсек, заведующий айтады. Нагезі дейді, трещина болып тұр дейді да, ал мына жағында жағысын кеткен. Мұндағы кей азаматтардың көкейінде күмән туғызған сауалды жас жүрек жақсылық емделіп жатқан нөмірі 2-ші қалалық аурухана қызметкерлеріне жолдадық. Баспасөз қызметі оқушының денсаулығына қатысты былай мәлімдеме жасады. 2007 жылы 10 қыркүйекте туған бала жақсылық жас жүрек 21 қыркүйекте жедел жәрдеммен номер 2 көп бейінді қалалық балалар ауруханасына сынықтары орнынан қозғалмаған төменгі оң жақтың сынуы диагнозымен жеткізілді. Сол күні төменгі жақты репозициялау және иммобилизациялау бойынша операция жасалды. Баланың жалпы жағдайы орташа тұрақты. Емдеу мен тексеру толық көлемде жасалып жатыр. Қазір құқық қорғау саласының қызметкерлері оқиғаға қатысты жан-жақты тексеріс жұмысын жүргізіп жатыр. Астана қаласы Есіл ауданы полиция басқармасымен 21 қыркүйек күні орын алған Астана қаласы 77 орта мектеп оқушыларының жарақат алу фактісі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 107 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеусі тіркеліп, қажетті тергеу амалдары жүргізілуде. Қазіргі таңда оқиға қатысушылар толығымен анықталып, тиісті сот медицина сараптамалары тағайындалды. Қазақстан Республикасының қылмыстық процессуалдық кодексінің 201 бабына сәйкес тергеу амалдары аяқталғанша жариялауға жатпайды. Біз бұл мәселені міндетті түрде назарда ұстаймыз. Біз мектепте келешек елдің тізгінін ұстар азаматтар өсіп келе жатыр деп үміт артамыз. Солай да шығар, бірақ арасында бір қарын майды шірітетін құмалақтар да кездеспей қоймайды. Осы орайда бар кінәні педагогке артып қойып, өзі жауапкершілік алғысы келмейтін ата-аналардың да көбейгенін жасыра алмаспыз. Жә, мәселенің себебін іздесек, түбіне жету қиын. Келесі проблема да мектептің айналасына шықты. Астанадағы нөмірі 14-ші мектеп гимназияның оқушысы 2-ші қабатқа көтеріліп бара жатып баспалдақтан құлап кетті. Баланың жағдайы қалай, оны итеріп жіберген кім екені анықталды ма? Бірер күн бұрын қоғамда резонанс туғызған мәселенің түбіне әріптесім Нұрлан Әбдікәрім үңіліп көрді. Менің балам школда өте жақсы оқиды. Оның сабағы 5. Бүгіре іштеңе ол ондайға конфликт қатыспайды оның нәрсеге. 18 қыркүйекте Бекжан Қожамқұловтың 2-ші сынып оқитын жалғыз баласы салынғанына 50 жыл болған мектепте 2-ші қабатқа көтеріліп бара жатып құлаған. Білім басқармасының берген ақпаратына сәйкес ойнап бара жатып сыныптастарының бірі жазатайым итеріп жіберген. Баспалдақтарда да сүйініш болмаған. Жедел жәрдем 50 минут 1 сағатта келді. Біз 1 сағаттай күттік жедел жәрдемді. Бұл неге олай кешігіп келді білмеймін. Соны білмедім. Оны қазір ішкен оны пока вопрос қозғап атқан жоқ біз. Бәнеші мұрыс қозғаймыз. Оқушы жарақаты ауыр болған соң қаладағы нөмірі 2-ші көп бейінді балалар ауруханасының жансақтау бөліміне түседі. Бала келген кезде комада болған жоқ. Сұраққа жауап берді, тек қана оглушение болды. Екі күн бала жансақтау бөлімінде болды. 20-ші 42 күні нейрохирургия бөліміне аударылды. Оқиғадан соң бір аптадай уақыт өтті. Мамандар баланың қазіргі жағдайы орташа деп отыр.
алган жаракаты мына бас сүйөгү сынган, жана ушу головной мозг дейбиз, мий закымдалган жана мына маңдай сүйөгү сынып, жана мына көздүн жогору жагында сүйөгү сынган. Бала келген кезде көзүндө ысык болду, сол жак көзүндө травматический шок биринчи, экинчи степени. Казыркы күндө оган эч кандай да ота жасап кажети жок. Темирлан акеси жалгыз баласын итерип жиберген окуучуларга эч кандай шагымым жок дейди. Бул бала болгон экен, айтасың казыр 1 сааттан кийин кайта умутуп кетет. 8 жаштагы бала, аларга эч теңе жаза алмайбыз. Бул нерсеге негизи администрация жооп берүү керек да. Бала школдун эсигинен кирди, уже бала школдагы мугалимдердики. Жоопкерчилик соларда болуу керек, поэтому мен администрацияга жаздым да. Ал мектептин мурунку директору болсо, барлык чыгымды өз мойнуна алып отур. Мен өз тарапымдан барлык чыгымдарды мойнуна алып, көмөк көрсөтүп жатабыз. Эндиги биздин казыркы толгондурат маселе бул баланын ден соолугу, сол баланын ден соолугу жөнүндө. Казыр эки тарап ымырага келген. Директор өз атынан жеке өзү бизге казыр акчалай жагынан, каржы жагынан бизге көмөктөштү. Шетел дарыгерлерин бирөөн чакырдым уже, пока жайлап өзүнө келди го энди. Дальнейшем эмдөө керек аны. Осыдан бирөр күн мурун калалык билим башкармасы 14-чү мектеп гимназиясынын директору жумуштан босатылганын хабарлады. Алайда осы мекемеде балалары окуйтын ата-аналар мурунку директордун ордуна кайта келүүн талап этип петиция жарыяламак. Бизде мектептен де башка проблема жетет. Мәселен, интернеттин жылдамдыгы. Тау мен тасқа шығып күнделік кезетті толтырып жүрген ауыл мұғалімдерінің видеосын талай көрдік қой. Еліміздегі көп салада осылай талап қойылады, бірақ жағдай оған сай емес екенін көбі ескере бермейді. Елді мекендерді айтпаған күннің өзінде елорданың да жағдайы оңып тұрған жоқ. Ұялы телефоныңыздағы 5G интернет жылдамдығының дәл сондай екенін білдірмейді. Ал бұл жөнінен Астананың Токионы басып озғаны қайда? Әлде министр сілтеме жасаған спид тест халықаралық рейтингінің шынайылығына күмән келтіреміз бе? Темірлан Аманжол тақырыпты тарқатады. Интернет өмірлік қажеттілікке айналық алғашан. Ұялы байланыс интернет жылдамдығы қазір қоғамдағы негізгі мәселелердің бірі. Ал Астана қаласындағы ұялы байланыс пен интернет жылдамдығы қалай? Астана қаласының тұрғындарының өздерінен сұрап білейік. Біз осында 16-ші тұрамыз, и сеть дұрыс ұстамайды. По телефону поговорить невозможно, только Wi-Fi мен, WhatsApp мен ғана сөйлесіп кетсек. Кейде ұстайды, кейде тұрчы, кейде вообще ұстамай қалады. Өте нашар жұмыс істейді ғой, жұмыста да, үйде де. Өте нашар жұмыс істейді. Сол жағалауда тұрасыз ба? Да, осында. Қай уақыттарда жоғалып кетеді, қай уақыттарда дұрыс ұстамай қалады? Кешкісін. Тіпті ауыл аймақтарға барсаңыз мүлдем сеті ұстамайды. Бір жақ шетке тұрып, таудың басына тұрып, әлі күнге дейін біз бір артта қалған сияқтымыз басқа елдермен қарағанда. Көңіл жақсы толады, бәрі бар ғой. Енді 4G ұстап тұрады да вообще звондай алмайсың ғой. Өзің де байқап жатырсың негізі. Кейде үйде вообще істемей қалады. Мен Токионың қасында тұрамын, Токио ЖК Токио. Постоянно переключать ету керек бізде. Розеткені аламыз, тағы да включаем. Кейбір жерлерде иә жақсы ұстайды, бірақ мысалға менің тұратын үй жағында Теле2 дұрыс ұстамайды. Қай жақта тұрасыз? Мен Англия елдің бойында тұрамын. Мына жақта сеть жаман ұстайды, интернет вообще ұстамайды. Кейбір үйлерде мүлдем сеть жоқ, тек қана интернетпен ғана қолданамыз Wi-Fi, бірақ ол кейде ұстайды, кейде ұстамайды. Қала тұрғындарының пікірін білдік. Кейбір үйінің айтуы бойынша интернет сапасы көңілден шығарлық. Ал көптің айтуы бойынша әлі де алда жұмыстар жасалу қажет. Осы орайда алдағы уақытта қандай жұмыстар жасалады? Цифрлық даму министрлігінен де жауап алып қайттық. Сапаның параметрларына өлшем жүргізу арқылы 67 объекті белгіледік. 58-мен бүгін жұмыс жасап, мәселелер шешіліп отыр. Сапасыз қызмет шынында да көрсетіп жатқан жерлерді тексергенде, операторлардың мысалы кінәсі бар болған жерлерде 156 миллионға операторларға айыппұл салды. Астана қаласында тұрғын үй кешендері өте тығыз орналасқан. Бір-бірімен. Сондықтан да осы орайда біздің министрлік қосымша жұмыстар жүргізіп, мысалы қаланы салу кезінде генплан жасалады ғой. Міндетті түрде осы телекоммуникация инфрақұрылымына орын қалдыру мәселесі бойынша біздер заңнамаға өзгерістер енгізу бойынша жұмыстар жүргізіліп, қазір ол өзгерістер мәжілісте талқыланатын болады. Қасқыр шапты дегенді естуші едік, бұл жолы ит шапты.
солтүстік Қазақстан облысына қарасты Бәйтерек ауылында он шақты қой мен қаншама құс қаңғыбас иттерге жем болды. Онымен қоса жыл басынан бері аталған елді мекенде екі оқушыны ит қауып алған. Сондықтан жергілікті тұрғындар балаларын мектепке жалғыз жіберуге қорқып отыр. Ал өңірдегі атқамінерлер бұл мәселені қалай және қашан шешпек? Тілшілеріміз ауыл тұрғындарының үніне құлақ асып, жауаптыларды сұрақтың астына алды. Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Бәйтерек ауылының шетіндегі мына ауылы бұралқы иттердің ордасына айналған. Көпшіліктің айтуынша осы иттер ауыл тұрғындарына қауіп төндіріп отыр. Рина Советханқызының тұңғышын көктемде ит қапқан. Абырой болғанда бірден құтырма ауруына қарсы екпе салдырып, уақытылы емдом қабылдапты. Содан бері ол балаларын мектепке жалғыз жіберуге қорқады. Март кезінде біздің қызымызды тістеп алды. Мектептен шыға бергенде ит тістеді. Әлеуметтік жерге жаздым. Ешкім жауап бермейді, әкімшілік жауап бермейді. Бізде заң солай, ит атуға болмайды дейді, бірақ қорада қойларды бәрін қырып атыр. 20-30-дан үйрек қаздарды. Ал балаларымызды қорқынышпен апарып әкелеміз, таңертең машинамен барып, машина көлік жоқ қорқып жатса, өзіміз тікелей барып әкелеміз. Қаңғырған иттер малға да шауып тыныштық бермей тұр. Жақында Жұпархан ақсақалдың өріске кетіп бара жатқан малына шапқан. Ахан деген кісінің 5 қойын қорасында түк қоймай жеп кетті. Одан кейін ана жерде шығу деген жігіттің 2 қойын жеп кетті. Тауық қаз дегенде оны бұлай шетінен жеп жатыр. Енді бүгін міне таңертең қой шығара қойғанда бұлай өріп бара жатқан қойда міне менің бір қойымды жарып кетті міне. Бұның енді оны кімнен сұраймыз енді? Бұған енді бақташыдан сұрайтын емес. Үкіметтен менің ана ит жеп қойды малын төлеп бер дейтін емес. Бір қойымды жек кетті. Енді өзі тек итті өзі итке бір шара қолданып берсе өзі менің айтарым. Заңнамаға енгізілген өзгерістерге сәйкес қаңғыған иттерді атуға тыйым салынды. Ал ауыл аймақтарда оларды ұстап бағатын арнайы орын әзірге жоқ. Өкінішке орай Қызылжар ауданы Бәйтерек ауылында оқиғаға байланысты ит әлі ауланған жоқ, бірақ ауланғанымен оны ұстау орны жоқ. Қазіргі уақытта Қызылжар ауданымен арнайы жер бөлінген 0,5 гектар жер аумақ ол Альшанка ауылының маңында орналасқан. Бұл мақсатқа, яғни сол жерде, сол аумақта приют тұрғызылатын болады. Ол приюттің аумағы 0,5 гектар жерді алып жатыр. Сметалық құжаттамасы дайын. Бұл мақсатқа 30 миллион теңге қарастырылған. Осы жылдың 8 айында өңірде 667 адам итке таланған. Құтырма ауруынан да қауіп жоқ емес. Сондықтан ақ халаттылар иттің тісі тисе, бірден медициналық көмекке жүгіну керек екенін ескертеді. Біз үнемі халықтың әлеуметтік мәселелерін көтеріп, олардың шешілуіне барынша атсалысып келеміз. Енді Telegram желісінде хабар арнасының арнайы каналы ашылды. Оған жазылу үшін телефоныңыздың камерасын қосып, экранда көрсетілген QR кодқа жақындатыңыз. Содан кейін каналға өтіп, сол жердегі жазылу батырмасын басыңыз. Оған тіркелу арқылы сіз күнделікті жаңалықтардан хабардар боласыз. Одан бөлек, барлық бағдарламалар мен жаңалықтар YouTube арнамызда да сақтаулы. Біздің YouTube-тағы парақшамызға жазылу үшін де тура жаңағыдай әрекет жасайсыздар. Лайк басып, пікір жазыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Құрметті көрермен, көрмеуі қиын күрделі мәселеңіз болса, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жазыңыз. Бізге хабарласқан әр азаматтың сөзі маңызды.